Баршаңызға сәлем! Каналыма қош келдіңіздер. Мақал-мәтелдер, ілім, білім, өнер туралы. Оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Оқу білім азығы, білім ырыс қазығы. Білім ортақ, білім ер азығы, ер ел азығы. Білім ауысады, ырыс жұғысады. Ақыл тозбайтын тон, білім таусылмайтын кен. Оқу түбі тоқу. Оқу инемен құдық қазғандай. Оқы да біл, ойна да күл. Білген кісі тауып айтады, білмеген кісі қауып айтады. Өзі білмегеніңді кісіден сұра, үлкен жоқ болса, кішіден сұра. Білім қымбат, білу қиын. Білімнің алды жарық, білімсіздің түбі ғарып. Мың малың болғанша, бір балаң ғалым болсын. Ақыл дария, ой теңіз. Оқығанның бәрі жарық, оқымағанның беті шарық. Ай жарығы әлемге, шам жарығы түбіне. Ой түбі алтын, ойлай берсең аларсың. Білімдіден ақыл шығар, ақылды қарттан нақыл жұғар. Надан ғалыммен жақын болсаң, басың қатады. Ақымақ әкіммен жақын болсаң, басың кетеді. Ұстамен жақын болсаң, ісің бітеді. Қына тасқа бітеді, білім басқа бітеді. Көп жасаған білмейді, көп көрген біледі. Ескіні есіңе алмай, жаңа жадыңа түспейді. Біле тұрсаң да, сұрап біл. Көз көруге тоймайды, құлақ естуге тоймайды. Тусаң ту, өнер қу, басыңа ұят бос қалу. Жігіт адамға 70 өнер де аз. Өнерлінің өзегі талмас. Алтынды ала білген бөле де біледі. Шешеннің сөзі мерген, шебердің көзі мерген. Асыл тастан шығар, өнер жастан шығар. Ақыл көпке жеткізер, өнер көкке жеткізер. Өнер өрге жүзеді. Өнерлі жігіт өрде озар, өнерсіз жігіт жер соғар. Ұстаздан шәкірт озар. Талапты ерге нұр жауар. Тауып білмеген жүріп білер. Мыңнан тұлпар, жүзден жүйрік. Ақыл ойдан артық. Жемісті ағаштың басы төмен. Сабағы жаман жемістің дәні де жаман. Тәрбие тәлімнен. Әдептінің абырой биік. Ақыл арқау, білім бақыт. Өмір өнермен көрікті. Түсінікті болды деп ойлаймын. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.